Қайырлы күн, құрметті достар, сіздермен бірге дәметкен бүгін восточный пирог рецептісімен бөлісемін. Мен арнама лүпіл басып, тіркеліп, қоңыраушаны басып кетіңіздер. Рахмет. Қамырын дайындау үшін ақ уыз бен сары уызды ажыратып аламыз. Ақ уызды тоңазытқышқа қойып қойыңыз. Бөлек ыдысқа қант, қаймақ және сары уыз салып араластырамыз. Песочное тесто дайындаймыз. Ол үшін ұн және сары май салып, қолмен үгітеміз. Шай қасық сода қосып, массамызды салып араластырамыз. Песочный қамырымыз дайын. Енді жарты сағатқа тоңазытқышқа қойып қойыңыз. Салмасын дайындау үшін чернослив, курага және грецкий орехты ұсақтап турап аламыз. Блендердан өткізіп жүрмеңіз. Міндетті түрде видеодағыдай істеңіз. Меренгіміз дұрыс шайқалу үшін қолданатын ыдысымыз және миксердің венчігі құрғақ болуы тиіс. Ақ уыз шайқала бастағанда үстіне қант саламыз. Меренгінің үстіне салманы салып, жақсылап араластырып шығамыз және ас қасық бал қосамыз. Қамырымызды екіге бөліп аламыз. Бір бөлігін жайып шығыңыз, бірақ мықты жұқа қылып жаймаңыз. Менің форманың диаметрі 26 см және сапалы пергамент қағазын қолдануға кеңес беремін. Біздің салмамызды формаға салып шығамыз. Ұнды себіп, қамырымызды жайып, жолақтарға кесіп аламыз. Дәл видеодағыдай жолақтарымызды қойып шығамыз. Пирогымыздың үстіне сары уызды жағып шығамыз. 180 градуста қызып тұрған пешке 30-35 минутқа қоямыз. Енді сироп дайындаймыз. Мен алдын ала қантты салып, қанттың үстіне су құямыз және газдың үстіне қойып, сиропты қайнатамыз. Пирогымыз осылай қызарып шығуы тиіс. Ысылай күйінде сиропты жағып шығамыз. Пирогты толығымен суытып, формадан шығарып аламыз. Ас болсын. Егер де сізге рецепт ұнаған болса, менің арнама лүпіл басып, тіркеліп, қоңыраушаны басып кетіңіздер. Рахмет.